армысыңдар. Мына мүфти не дегенін тыңдап жүріңіздер. Балағат жасында тұрған кез келген қыз бала Аллаға сенген, ол орамалмен жүруін шариғат бізде міндеттеген. Сондықтан балағат жасында тұрған қыз бала орамалмен жүру керек. Ол біз бұрында айттық, қазір де айтамыз. Яғни шариғат. Бірақ біз зайырлы мемлекетте тұрамыз. Школа же запрещает. Біздің заңды, ең басты заңымыз конституция. Неге мектепте әлі хиджаб, жаңағы орамал тағып жүреді? Сіз ойлаңыз, намаз оқитын қыз баласы, оның да құқығы бар ғой. Ол орамалмен жүргісі келеді. Оны не үшін тыйым салу керек? Ол намаз оқиды. Мына кітап бір кездері конституциялық құқықтық мемлекеттік заңдылық болған. Осы кітап бойынша өмір сүретін халықтар әлі де бар. Бұны шариғат деп атайды, яғни халифат. Әрбір халифат осы кітаптың негізінде өмір сүреді. Ал біз Қазақстан мына кітап бойынша өмір сүреміз. Екі кітап бір-біріне қарама-қайшылық заңдары бар. Өйткені мынау басқару жүйесі болса, мына басқару жүйесі ол бөлек. Екеуі екі бөлек жүйе болғандықтан бір-бірінің жүйелерін қолдамайды. Қазақстан конституциялық, демократиялық мемлекет, ешқандай шариғи мемлекет емес, ешқандай Құран кітабымен жүрмейді. Сондықтан мына кітаптағы нәрселерді, мына конституциялық кітапта оны ешқашанда бір-бірін қолдамайды. Мына кітапта жазылған нәрселерді ешқашан қолдамайды. Оны өздерің де білесіңдер. Мына кітаппен, Құран кітаппен жүретін адамдар конституцияны адам жазған деп менсінбейді. Біз мынаумен жүруіміз керек дейді. Өйткені ол бізге Құдай тарапынан түскен дейді. Сондықтан біздің конституциямыз қандай да бір басқа жаңағы мен айтып отырған мына кітаптағы нәрселерді мойындауға міндетті емес. Өйткені бір нәрсесін кіргізсе, екінші нәрсесі, үшінші, төртінші болып, ол енгізе отырып мына кітапты бір күні жоюына ешкім кепілдік бере алмайды. Өйткені мына кітапты қолдаушылар да бар. Мынаны қолдаушылар да бар. Сондықтан да мынада жазылған құқықтарды біз орындауға міндетті емеспіз.